Тынығу демалыс орындарының тазалығын қамтамасыз ету бойынша үкімет жетекшісінің арнайы тапсырмасы бар. Осы бағытта облыс бойынша экология департаменті кезекті рейтін бастырды. Осыған дейін елді мекендер төңірегінде рұқсатсыз қоқыс төккендерді анықтау бойынша 15 рейттік жұмысы атқарылды. Нәтижесінде заң бұзушылыққа жол берген 3 тұлғаға айыппұл салынды. Сонымен қатар қала аумағындағы қауіпті учаскелік аймақтарға суға түскен 52 азаматқа әкімшілік шара көрсетілді. Жалпы есепте біз жыл басынан алып қарайтын болсақ, Қызылорда облысы бойынша 38 адам суда қаза болып отыр. Оның 20-сы кәмелет жасқа толмаған жасөспірім балалар. Осы ретте сіздерден сұрайтынымыз, құрметті Қызылорда қала тұрғындары, суда қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға және суда демалу барысында табиғатты ластамауға балаларыңызды қараусыз және бақылаусыз қалдырмауды сұраймыз. Халықтың көп шоғырланатын орындарында, атап айтып кетсек, мынау саяжайларда, қалалық парктерде, сауда орталықтарында рейдтік іс-шараларды бастап кетті. Бұл жерде басты мақсатымыз бұл халыққа немесе тәртіп бұзған тұлғаларға бірден жауапкершілік көру емес. Біріншіден түсіндірме іс-шараларын жүргізу, халықтың экологиялық мәдениетін арттыру, оларға қоқысты тастамау, айналаны ластамау жөніндегі талаптарды түсіндіру болып табылады.